Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламыздағы ары сауда үйлердің бірін көпшіліктің алдында эротика мен алкогольді жарнамалаған үшін айыптауда. Өнер және мәдениет қызметкерлері күніне орай Қарағанды облысы әкімінің жыл сайынғы сыйлығымен марапаттау рәсімі өтті. Жемлектеріңізге шығармашылық шабыт, қызметтеріңізге табыс, табысты болуларыңызға тілектестігімді білдіремін. Ал қаламыздағы ірі сауда үйлердің бірін көпшіліктің алдында эротика мен алкогольді жарнамалаған үшін айыптауда. Яттан басқасының барлығын көрсететін сұмдық бейнеклеп осыдан бір апта бұрын пайда болған. Өз атын шығарып пиар жасағысы келген Кеншілер шаһарының Ситимол саудайы электронды билборд арқылы көрсетілген клипте жартылай жалаңаш жас қыздар билеп өз-өзін аймалайды. Бұдан бөлек жарнамада ашықтан ашық түрлі ішімдіктің брендтерде бейнеленген. Арнайы түсірілген клиптің авторларына тұтынушылардың құқығын қорғау қоғамы наразылық білдіріп отыр. Айтуларынша, әкімшілік ережені бұзған сауда нүктесі міндетті түрде жазаға тартылуы тиіс. Тіпті кеше шағымданушылар Ситимолға қатысты арызда түсірген көрінеді. Ал бұған еш қысылмайтын әмбебап орталықтың әкімшілігі бізде барлығы заң аясында жасалған, ең бастысы бұл порно клип емес дегенді алға тартуда. По причине того, что находится она вблизи детских заведений. Бұл сауда үйінің жанында спорт сарайы, институт, мектеп бар. Ол жерден балалар жүреді, бұл сұмдықты көреді. Жалаңаш қыздарды адамдардың алкогольді ішіп жатқанын көреді ғой. Бұл сұмдықты тәртіп сақшылар тоқтату керек. Өнер және мәдениет қызметкерлері күніне орай Қарағанды облысы әкімінің жыл сайынғы сыйлығымен марапаттау рәсімі өтті. Өткізілген шараға белгілі өнер қайраткерлері қатысып, 22 номинация бойынша жүлделер табысталды. Салтанатты шарада болып қайтқан тілшінің әңгімесі. 2006 жылдан бастау алған бұл марапаттау рәсімі дарын иелерінің еңбегін бағалаумен қатар материалдық жағынан ынталандыруға бағытталған. Аталмыш шара салтанатты түрде облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің өнер және мәдениет қызметкерлерін мерекемен құттықтау лебізімен ашылды. Еліміздің басты нышаны ұлттық құндылықтарымызды, асыл мұрамызды өскелең ұрпаққа жеткізу жолында аянбай еңбек етіп, облысымыздың өнері мен мәдениетін дамытуға өлшеусіз үлес қосып жүрген сіздерге үлкен алғысымды білдіремін. Осы мерекелік шара соның айғағы. Бүгінгі мерекелеріңізбен тағы да құттықтай отырып, еңбектеріңізге шығармашылық шабыт, қызметтеріңізге табыс, табысты болуларыңызға тілектестігімді білдіремін. Мереке құтты болсын. Тайғылындай тепсіп өскен құрышты өңірдің өнер жолындағы ұлы мен қызын ұлықтап отырған шарада сырдың суындай мөлдір жүректен әнде биде төгіліп жатты. Мерекеге орай арнай шахтумен келген өнер майталманы Тұңғышбай Жаманқұлов жиналған қауымды құттықтай отыра ән шашу тарту етті. Біздің ата-бабаларымыздың қанында жатқан керемет өнердің бәрі осы жерден шығып жатады. Қазақ еліне тарайды. Бұл жердің қадірі артық. Мен үлкен ықыласпен шақыруларыңызды қабыл алып, бүгінгі мерекеге қатысқанымды өзіме бір зор қуаныш санаймын. Құтты болсын менің ән шашуымды Биылғы жылы Қарағанды облысының аудандық қалалық мәдениет және өнер мекемелерінің шығармашылық ұйымдарынан облыс әкімінің сыйлығы үшін 131 өтінім түсіп, 22 жеңімпаз анықталды. Солардың бірі шет ауданынан келген Ардақ Мұқышев халық ән үздік орындаушы номинациясы бойынша жеңімпаз атанып, қысқымай әншілігі мен серілігінің арқасында жеткен жетістігін бағалаған облыс әкімдігіне алғыс білдірді. Өнер адамдарын осындай үлкен сый сияпат жасап жатқан, осындай құрмет көрсетіп жатқанына мың да бір рахмет. Бұл енді өнер адамына жалпы қанат біттіріп, болашақтағы тың серпінмен жұмысқа кірісуіне үлкен жол ашады деп ойлаймын. Сондықтан мен өте осындай үлкен құрмет көрсеткендеріне, осындай үлкен сыйға ие болғанымызға рахмет айтамын. Бұдан бөлек мамандығына берілген номинациясына ие болған жеңімпаздарға 500 мың теңге ақшалай сыйлық та берілді. Ендігі жылы бір жылдық еңбектерінің жемісін дәріптейтін мереке күнін өнер және мәдениет қызметкерлері асыға күтпек. Мақсат Бисенаев, Хавиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрімендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtek не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздағы балалар мен жастар сарайында балалар үйі тәрбиеленушілерінің арасында ақтық сайыстың қорытындысы шықты. Алый парус атты 5-ші ұйымдастырылып отырған облыстық гала-концертке мүмкіндігі шектеулі 600 талантты жас өрен қатысты. Түрінен көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Бұл күн ұмырты жанындай сүйетін жандар қатысқан өнер марафонының мәресіне жеткен күн. Өнер марафоны жылда өткізілетін балалар үйі өнерпаздарының дәстүрлі бәсекесі. Ұйымдастырушылар шараға барлық балалар үйінің дарынды жастарын қатыстыруға тырысады. Әрбір бала өзінше талантты. Алые паруса фестивалі музыка, театр, түрлі аспаптарда ойнау, вокал сияқты әртүрлі өнер үлгісі бойынша ұйымдастырылды. Гала-концерттің шымылдығын мүмкіндігі шектеулі облыстық балалар үйі жұлдыздар вокал тобының жас өрендері ашты. Олар Қарағандының 80 жылдығына арналған әнді орындады. Марафонға қатысқан әр бала жеңіске жетуге тырысады. Олар қызылды-жасылды киім киіп, фестивальдің көркін аша түсті. Шараның ашылуына білім басқармасынан Сарыарқа дарыны орталығы басшысының орынбасары Ғалымжан Мұқажанов келіп құттықтау сөз сөйледі. Хочу вас поздравить с открытием нашего областного конкурса. Мен сіздерді осынау салтанатты мерекенің ашылуымен құттықтаймын. Сіздерді тек жақсы жақтарынан көрінеді деп сенемін. Бізде талантты балалар өте көп, сондықтан бәріңізге сәттілік тілеймін. Бұндай байқаулар мүмкіндігі шектеулі балалардың жігерін жанып, ізгілікке жетелейді. Жүздеріндегі шат күлкіден олардың да қиындықтың бәрін жеңуге ұмтылған биік рухын көрсетеді. Таңшолпан балалар үйінен келдім. Еркемай тобынан. Мен 4-ші рет қатысып жатырмын. Бұл конкурс маған өте ұнайды. Балалар жазда табиғат аясына шығып, фестивальдің жалғасы ретінде спорттық ойындар сайысына қатысады. Онда әрбір қатысушы сыйлықтармен марапатталып, көрерменнің қошеметіне бөленеді. Біздің қоғамда жетім балалардың да өзіндік орны әрбір іс-шараға белсенді қатыса алатын осы балғындар дәлелдеуде. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандыда алғаш рет облыстық дәрежеде ұйымдастырылған балабақша әдіскерлері байқауының нәтижесі белгілі болды. Шара барысында үміткерлер өздерінің шеберліктері мен біліктілігін көрсетіп, авторлық инновациялық әдістемелерін ортаға салды. Ақтық мәреде үздік шыққан 4 үміткер бақтарын сынады. Облыстық білімді жетілдіру оқу әдістемелік орталығында балабақша әдіскерлерінің ақтық сайысы болып өтті. Балалардың негізгі тәрбиесі отбасыдан кейінгі балабақшада қалыптасады. Аталмыш шараның мақсаты да балабақшаларды ұлттық жоғары деңгейге жеткізіп, әдіскерлердің заманауи біліктіліктерін арттыру, дейді ұйымдастырушылар. Балабақшадан бастап тәрбиелеу керек. Тәрбиелегенді ұлттық рухта тәрбиелеу керек. Бала әр уақытта да тани білу керек. Өзінің ерін, жерін. Онда негізгі балабақшадағы өзі ең негізгі мәселе бірінші. Ол баланың дүниеге көз қарасы қалыптастыру.
Ақпан айынан басталған 4 кезеңдік сайыста әдіскердің портфолиоға жиналған еңбектері семинар өткізу, шеберлік сыныбын ұйымдастыру және авторлық инновациялық әдістемесін көрсету бойынша өткізілген. Нәтижесінде 37 үміткердің ішінен 4 үздік әдіскер таңдалып бақ сынады. Перизат Жарқыбаева тәжірибелі мамандардың ішінде жас үздік әдіскер болып танылды. Перизаттың инновациялық әдістемесі шығармашылық жұмыстарға бағытталған. Мен өзім жас әдіскер ретінде жаңағы көп сайысқа көптеген әдіскерлер, жаңағы көптеген тәжірибелі әдіскерлер қатысты. Сол әдіскерлерден мен бірінші орында айтатыным, көп сабақ алдым өзіме, тәжірибе алдым өзіме. Жаңағы байқау, тек қана байқау емес, бұны тәжірибе алмасу деп айтуға болады. Төрт үздік үміткердің ішінен Алмагүл балабақшасының әдіскері Ирина Магина жаңашыл әдіскер ретінде бірінші орынды иеленді. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Нарф, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. ЖИЦ қызметіне 25 жыл толуына орай республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өткізілді. АИТВ жұқпасының өзекті мәселелер тақырыбында өткен шара ауруды емдеу мен оның алдын алуда күш біріктіру және тәжірибе алмасуға бағытталды. ВИЧ инфекциясы қазіргі таңда маңызды әлеуметтік экономикалық мәселелердің бірі. Ауруға ұшыраған немесе жұқтырған адамдарды тегін емдеу мен алдын алу шаралары жалпы медицинаның өзекті жұмысы. Бүгінде Біріккен ұлттар ұйымы басшылары ВИЧ-ке қарсы күрес қорынан елдерге ақша бөлуде. Меруерт Қазалиева күллі әлемді дүр сілкіндіріп отырған кеселді келешек ұрпақ үшін тоқтату қажеттігін жеткізді. Медицина университетінде ұйымдастырылған біздің аймақта осы мәселе бойынша үлкен үлесін қосады. Әртүрлі облыстардың денсаулық сақтау мамандар арасындағы қызметтегі мен тәжірибелі алмасуына әсер етеді. Осы конференцияға ар жақтан ғылымдардың келуі бұл мәселені шешілу міндетін екен көрсетеді. Өткізіліп отырған конференция жастардың санасына аурудың алдын алуға және салауатты өмір салтын қалыптастыруға замани көзқарас тудырмақ. Жиында Ресейден келген қонақтар өз елдеріндегі ЖИЦ ауруына шалдыққан жандардың тағдыры мен бейресми көрсеткіштерді біздің елдегі медицина ахуалымен салыстырып өтті. Бейбіт Сағынбаев былтырғы жыл атқарылған шаралардың нәтиже бергеніне тоқтала кетті. Былтырғы жылы атқарылған істер өз нәтижесін берді. Ендігі кезекте тағы да бір мәрте ЖИЦ-тің алдын алу шаралары жайында ақпаратты барлық қала, аудан, ауылдарға насихаттай беруіміз керек. Бұл мәселені мектеп қабырғасында оқып жүрген оқушыларға тренинг түрінде өткізіп тұруымыз қажет. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі бекіткен заң аясындағы жоспар әлі де болса өз жалғасын таппақ. ЖИЦ-ке қарсы күресті барлығымызда бірауыздан қолдап, атсалысқанымыз жөн болмақ дейді ұйымдастырушылар. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бейсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.